Өзге ұлт өкілі қазақша сөйлеп тұрса таңғаламыз, ал қазақ тілі мен әдебиетінен сабақ берсеше, Петропавл қаласы нөмірі 5-ші орта мектебінде Наталья Горбатова орыс сыныптарының оқушыларына мемлекеттік тілде сабақ береді. Шәкірттеріне ғана емес, кей қазақтардың өзіне үлгі болып жүрген ұстаз бен арна тілшілері тілдесіп қайтты. Назарларыңыз келесі бейне материалда болсын. Филология факультетін тәмамдаған Наталья Горбатова қызмет жолын туған жері Мағжан Жұмабаев аудандағы мектепте мұғалім болып бастаған. Ұстаздың қазақ тіліне деген қызығушылығы мектеп қабырғасынан басталыпты. Қазақ тілі мен әдебиеттен түрлі олимпиадаларға қатысып, жүлделі орындарға ие болған. Бүгінде жұмыс өтілі 12 жыл. Осы мамандығы ұнайды. Өткені мен Мағжан ауданында келдім. Біздің жерлесіміз Мағжан Жұмабаев. Және де осы Мағжан біздің мектепте, өз мектебімде мен әр олимпиадаларға аудандық, мектепішілік және Мағжан оқуларына қатысып жүлделі ие болды. Және де осында тағы да осы бән маған өте ұнайды, және де қызығушылығым оянып келдім. Біріншіден балаларға өте қызықты болды, мен орыс болса, қалай қазақ тілі сабағы беремін. Қазақ тілі Мағжан Жұмабаев. Көшкімеді, айбынды, тұқылады. Кеше бұдыр, бүгін қырқақ, бұғады. Наталья Юрьевна 6-ші, 7-ші, 9-ші сыныптарға ұстаздық етіп жүр. Әрбір мұғалімнің өзінің сабақ беру тәсілі бар. Наталья сабақ кезінде мүлдем ана тілін, яғни орыс тілін қолданбауға тырысады. Сондай-ақ сабақ барысында тақырыпты ойын түрлерін қолдана отырып ашады. Бұл тәсіл әсіресе балаларға ұнайды екен. Сабақ кестесінен бөлек ұстаз оқушылармен қосымша сағаттар өткізеді. Наталья Юрьевна маған 5-ші сыныптан бері сабақ беріп келеді. Оның арқасында қазақ тілін үйрендім. Қазақ пен араб тілі ұқсас болғандықтан ұстазым маған ана тілімді де үйретті. Сол үшін оған алғысым шексіз. Нөмірі 5-ші орта мектепте жұмыс істегеніне шамамен 9 жыл. Үлгілі шәкірт тәрбиелеп, ата-ананың алғысына бөленіп, әріптестері арасында сыйлы дейді мектеп ұжымы. Келген бойда ол өзінің жұмысқа деген талпынысын, ынтасын, қызығушылығын арттырып, еңбек жолын бастап кетті. Бұл қазіргі уақытта еңбек жолы, еңбек өтілі 12 жылдай. 12 жылдың ішінде ол көптеген олимпиадаға қатысып, оқушылармен бірге өзінің білімін көрсетіп, оқушылардың білімдерін көрсетіп, және көптеген байқауларға қатысып, сайыстарға қатысып жүрді. Наталья Юрьевна өте еңбекқор, өте терең, өзің пәнін терең білетін мұғалім. Наталияның тек өзі ғана емес, жанайысы да қазақша түсініп сөйлейді. Ұлымен мемлекеттік тілде сайыстарға да қатысып отыруда дәстүрге айналдырған. Жанбота Естайқызы, Анатолий Белонок, жаңалықтар қызметі.